Того Казахстан үшін тың ел, десе де онымен байланысты бекемдеудің келешегі зор. Отандық сарапшылардың пікірі соған саят. Казахстан секілді Тогода аграрлық мемлекет. Оның үстіне Африканың негізгі транзиттік аймағы. Сауданың көрігін қыздырып тұрған әйгілі Ломе портын айтпасқа болмас. Сондықтан Орталық Азияның транзиттік хабына айналуды көздейтін біздің ел үшін бұл сапардың мәні ерек. Экономикалық тиімділіктен бөлек француз, герман, ағылшын тілдерінде еркін сөйлейтін елмен мәдени қарым-қатынасты нығайтуда маңызды. Сауда экономикалық, гуманитарлық, қайырымдылық бағыттағы ынтымақтастық қайтан жандандыруға келіп жатуы президенттің өзі. Бұл бір жағынан Қазақстан үшін жалпы Того мемлекетімен емес, тұтас 56 африкалық мемлекеттермен байланысты жаңартуға, нығайтуға, жалпы Африка континентіне Қазақстанның мысалы өз алдына инвестиция құюына немесе тәжірибе алмасу, өнеркәсіптік бағытта тәжірибе алмасуға үлкен мүмкіндік береді.